Негізінен адамдар арасында жұқпалы аурулардың 80% вирус арқылы тарайды. Қалған 10-20% бактериядан. Вирус деген тірі клеткада ғана өмір сүре алатын инфекциялық агент. Ағзадан тыс жерде өмір сүре алмайды. Олар сілекейлі қабатқа түсіп, сол жерде тез көбейеді. Вирус бактериядан 1000 есе кіші. Бактерия – жалғыз клеткалы организм. Адамның ағзасында да тысқары да өмір сүре алады. Өз бетінше клеткаларға бөлініп, көбейе береді. Бактерия көлемі шамамен 0,10-5 мм-ден 0,03 мм-ге дейін. Вирус пен бактерияның ағзаға тап болуының сипаты әртүрлі. Клиникалық белгісі түрліше өтеді. Аурудың өршуі де, жылдамдығы да басқаша. Зақымдайтын жерлері де, тыныс жолдары, асқазан, ішек жолдары, бауыр сияқты алуан түрлі болып келеді.